Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгін біз сіздермен бірге үйкеліс күші тақырыбын қарастыратын боламыз. Бұл физиканың механика бөлімінің ең бір сондай маңызды тақырыптың бірі. Жалпы неге маңызды, не үшін бұл біз тақырыпты жақсы түсінуіміз керек, оны алдағы уақытта айтып өтетін боламын. Олай болса, кеттік бастайық. Ең алғаш үйкеліс күші дегеніміз не? Үйкеліс күші дегеніміз дене қозғалғанда оған қарама қарсы әсер ететін күш. Мысалы, мына жағдайда суретте көріп тұрсыздар, адам мынау бір ауыр затты тартып жатыр, осы бір ауыр денені тартып отыр. Және мынау дене жермен бірге жанасып жатыр. Осы кезде үйкеліп жатыр, яғни дене осылай қарай қозғалып жатыр дағыны, ал үйкеліс күші кері бағытта оған әсер етіп отыр. Соның әсерінен мынау адамға тарту қиын болып отыр, мынау жүкті. Мінекей мұнда көрсетіліп тұр, яғни денеге қарсы әрекет етеді. Дене қозғалған кезде формуласы μn, мұнда бізде n дегеніміз ол реакция күші mg-ға тең. Сонда мына формуланы ашатын болсақ, μmg. Ал μ дегеніміз ол бізде үйкеліс коэффициенті. Ол үнемі 0,1-мен, да? Или там 0-мен, точнее, 0x 1-дің арасында болады. Ешқашанда 1-ге тең болмайды бұл үйкеліс коэффициенті. Және келесі, мынау енді күнделікті өмірдегі үйкеліс күшінің мысалдары. Физиканы ешқандай да қиындатып қажет жоқ, өйткені физика ол бізді қоршап жатқан, айналамызда қоршаған ортада болып жатқан құбылыстар. Сондықтан мінекей, мысалы, біз қарапайым жаяу жүрген кезде аяқтарымыз жермен үйкеліс арқылы біз жүре аламыз. Немесе көлік айдаған кезде де, анау тежегішті басқан кезде бар ғой, үйкеліс күшінің әсерінен көлік тоқтайды. Жазған кезде де қаламымыздың ұшындағы кішкене шарик бар, сол қағаздың бетімен үйкеледі дағыны, бояу төгіліп жазылады. Немесе велосипед айдағанда да солай, адамдар бір-бірімен амандасқан кезде де сезіледі ғой басқалардың қолы, сол секілді қолымыз үйкеледі. Тауға шығу, мысалы, осы бір спичка дейді ғой, осыны жағу арқылы да осы жерде де, яғни үйкеліс күшінің әсері. Яғни біз үйкеу арқылы мына бір күкіртке сол кезде жанатын болады. Міне футбол ойнаған кезде, немесе шаңғы тепкенде, және бір қандай да бір құтының қақпағын ашқан кезде. Енді келесі, физиканы негізі білмесеңіздер, өмір сүруге болады, бірақ білсеңіздер, лучше өмір сүресіздер. Оның мысалы, адамзат баласы ең алғаш от жағуды үйренген кез. Тарих пәнінен оқыған боларсыздар, енді айтады, ең алғаш рет мынау найзағай етке түседі дейді, сөйтіп піскен етті адамдар жеп, піскен еттің қандай тәтті екенін біледі дағыны, сосын от жағуды үйрене бастайды. Сол кезде мінекей ең алғаш осы от жағуды да үйкеліс арқылы. Мұнда мысалы көріп тұрсыздар, осындай бір адамдар жасап алған ғой ертедегі. Таяқшаны тақтайға қойып үйкеу арқылы, қатты үйкеген кезде қызады дағыны шоқ пайда болады. Немесе екі тасты бір-біріне ұру арқылы от жағуға болады. Міне мұнда жазылып тұр, үйкеліс күші қозғалысқа кедергі жасайтын күш қана емес, сонымен қатар жылу тудыратын энергия көзі. Бізде мынандай бар ғой, энергия бір түрден екінші түрге ауысып отырады, яғни энергияның сақталу заңы. Мысалы, мұнда біз механикалық энергияны жылу энергиясына айналып отыр. Яғни үйкеліс күші ол бізде механикалық энергия, соның арқасында біз жылу энергиясын алып отырық, яғни от пайда болады. Так. Келесі, енді бізде үйкеліс күшінің түрлері бар. Тыныстық үйкелісі, сырғанау үйкелісі, немесе домалау үйкелісі дегеніміз көріп тұрсыздар. Және үйкеліс күші негізі тек қана қатты денелерде ғана болмайды, ол сұйықтар мен газдарда да болады. Енді сұйықтардағысы ол мында тұр суретте, өйткені ол сұйықтықта да бізде молекулалар бар, сондықтан олар енді орналасуы бір-бірінен алшақ болса да, бәрібірде үйкеліс күші онда жүреді. Тура сол секілді ауада да. Енді тыныштық үйкелісі, тыныштық үйкелісі дегеніміз, мысалы, біз бір орында тұрық. Мысалы, адам бір орында тұр. Так, адам суретін салып қойғанда. Адам тайғанап құлап кетпеуі үшін жерде оны тыныштық үйкелісі ұстап тұрады. Екіншісі бізде сырғанау үйкелісі. Дене бұл қозғалған кезде әсер етеді. Бағана айттық қой, қозғалған кезде қарсы болатын күш. Және домалау үйкелісі, енді бұл жерде үйкеліс күші өте аз, өйткені дене домалап кете береді, бірақ енді бәрібір де, мысалы, допты тебеміз ғой біз,
алаңда доп тепкен кезде ол мәңгі бақи домалап кете бермейді. Бір сәтте тоқтайды. Неге? Өйткені оған қарсы екі ес күші әсер етіп отыр. Және оған тіпті негізі бар ғой, ауаның да екі ес күші әсер етеді. Өйткені ауадағы молекулаларға да соқтықсады ол, және мынау жермен жанасады. Жермен жанасқан кезде де оған екі ес күші әрекет етіп, доп өзінің жылдамдығын азайтып тоқтайтын болады. Так, қатты денелердегі үйкелістен айырмашылығы сұйықтар мен газдарда үйкеліс беттері арасында ғана емес, бөлшектердің бір-біріне қатысты қозғалуынан пайда болады. Бұл құбылыс тұтқырлық деп аталады. Бұл енді бізде сұйықтықтағы үйкеліс кіші. Ал енді бізде өте бір қызықты сұрақ. Ал егер үйкеліс кіші болмаса не болады дейді. Үйкеліс кіші болмаса. Бұл өте қызық сұрақ, өйткені біз айттық қой жаңа, үйкеліс кіші ол бір түрі бар, үйкеліс кішінің, яғни тыныштық үйкелісі деп, адамды бір орында ұстап тұратын. Ал егер үйкеліс кіші болмаса не болады? Үйкеліс кіші болмаса, адамдар бір орында тұрған күйінде тұра беруші еді, немесе мәңгі бақи, мысалы, мына адамды біз итеріп жіберетін болсақ, және үйкеліс кіші жоқ болса, бұл адам сырғанап кете беретін еді. Мысалы, ойлаңыздар, бізге физика ағайымыз айтатын, ол кісі былай дейтін: таңертең тұрасыңдар, жуынасыңдар, киімдеріңді киесіңдер, мамаларың тұрады да сендерді мектепке қарай итеріп жібереді. Итеріп сырғанап мектепке жетіп аласыңдар деген секілді. Бірақ үйкеліс кіші болмаса, адам тоқтай алмайды. Өйткені бір нәрсеге жанасу керек қой, дене тоқтау үшін. Осылай. Және үйкеліс күші болмаса, сол адамдардың бәрі, адамдар, тек қана адамдар ғана емес, көліктер, кез келген қозғалып жатқан дене бізде қозғалысын жалғастыра береді. Немесе қозғалыс болмаса, бір орында тұра береді деген секілді. Сондықтан үйкеліс күші ол өте маңызды. Ал енді сабақты енді бекіту үшін қысқарған нұсқа, есептер шығарайық. Мысалы, мұнда дене горизонталь бетпен қозғалады. Массасы 5 килограмм дене, оның үйкеліс коэффициенті 0,3, үйкеліс күшін табыңыздар дейді. Бізде формула бар. F тең mu mg. Осы формулаға саламыз. Мысалы, үйкеліс коэффициенті бізде 0,3 көбейтілген, массасы 5, ал екінші өдеуін 10 деп алайық. Сонда 5 пен 10-ды көбейтеміз 50, мынақта 15 болады екен. Жаңа екен көбейте сал, 3 болады. 3-ті 5-ке көбейтсек 15. 15 ньютон деген жауап шығады. Келесі есеп, екінші есеп, 10 килограмм денені қозғалысқа келтіру үшін қандай ең аз көлденең күш керек дейді. Бізде масса берілген 10 килограмм. Үйкеліс коэффициентін беріп қойыпты, 0,4, және 3-ті сұрап тұр. Тура жаңа формула, мұнда да F тең mu mg. 0,4 көбейтілген 10, көбейтілген 10. Сонда 4, 4-тен көбейтсек 40 ньютон болады екен жауабы. Келесі, 5 метр секунд жылдамдықпен қозғалып келе жатқан денеге 8 ньютон үйкеліс күші әсер етеді. Дененің массасы 4 килограмм, оның үдеуі неге тең? Бізде жылдамдық берілген 5 метр секунд, күш берілген 8 ньютон, масса берілген 4 килограмм. Оның үдеуі неге тең дейді. Бірінші біз мына үйкеліс күшінің формуласын жазып алайық. Бізде үдеуді табу үшін мынандай формула бар. А тең mu g деген. Тең mu g. Сонда, бірақ бізге бұл формуланы қолдану үшін бірінші мюді табу керек, яғни үйкеліс коэффициентін. Сол үшін 8 тең үйкеліс коэффициенті массасы 4 килограмм көбейтілген 10. Сонда тең болады 8 бөлінген 40. Бұл 1 бөлінген 5, қысқартсақ. Сонда 0,2. Енді осында апарып қоямыз. 0,2-ні көбейтеміз 10-ға. Тең 2 метр секунд квадрат. Жоқ, біз жылдамдықты қолданбадық қой, бұны қолданып керек пе? Көрейік. F тең, мысалы, m болса, m бітілген v бөлінген t десек, бізде уақыт бермеген ғой. Бұл жерде тіпті жылдамдық қолданудың да қажеті жоқ. Сонда жауабы бізде
үдеу а тең 2 метр секунд квадрат болады екен. Достар, осымен біздің сабағымыз соңына жетті. Бүгін біз үйкеліс күшін қарастырдық. Қатты бір қиын емес. Өйткені жай ғана үйкеліс күші не десе, сіздердің екі дене жанасқан кезде пайда болатын күш деңіз. Мысалы, бір дене қозғалған кезде оған қарама-қарсы әсер ететін күш десеңіздер кетіп жатыр. Физика қиын емес, соны қиындатпаңыздар. Жай ғана ол біздің қоршаған ортада болып жатқан құбылыстар, соны түсініп ұғынсақ және кішігірім есептер шығарсақ болғаны. Рахмет, сау болыңыздар.